Akida yani özü ülkün takırıp, akide degen senim nanım degeni, yani mesela İslam dini негізінде сол ақидаға сүйенеді. Яғни мен ақидада, мен сенімде, біздер мысалы оның рүкіндері бар. Рүкіндер басы ең бірінші Алла Тағаланың бар екендігі, бір екендігіне иман келтіру, оның елшілеріне иман келтіру, оның кітаптарына иман келтіру, оның періштелеріне иман келтіру, тағдырға иман келтіру және жақсы жамандық тағдырға иман келтіру, ақиретке иман келтіру. Осы нәрсенің бәрі ақида өз ішіне алады. Ақида деген негізінде ақада деген сөзден келіп шығады, яғни түйін. Ол ақидада екілену деген нәрсе болмайды. Ақидада екілену деген нәрсе болмайды. Мәселен, басқа бір ибадаттарда, құлшылықтарда екілену болуы мүмкін. Бірақ ақидада екілену деген нәрсе ол түйін, ең ақырғы түйін. Ол сіз мына жерде сеніммен түйгеннен кейін оның уже екіленуге ешқандай орын болмайды.